Келер жылы республикалық бюджет тапшылығы 1,5 триллион теңгеге азаяды. Бұл туралы бүгін парламент мәжілісінде өткен отырыста айтылды. Үкімет өкілдері 2020-2022 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасын таныстырды. Соған сай тапшылықты жою үшін ұлттық қордан тағы кепілдендірілген трансферт бөлу мәселесі қаралып жатыр. Бюджет жобасы әзірге комитет отырыстарында талқыланады. Мамандардың айтуынша бюджет тапшылығы 2022 жылы 890 миллиард теңгеге азаюы тиіс. Ал аймақтардың дамуына алдағы 3 жылда 7 триллион теңгеге жуық қаражат жұмсалады деп жоспарланып отыр. Жалпы ел ахуалының жақсаруына экономикалық өсім де оң әсер етуі тиіс. Жалпы ішкі өнімнің нақты өсуі 20 жылы 4.1% деңгейінде болжанып отыр. 24 жылы ол 4.7%-ке жетеді. Ортанша жылдық өсу қарқыны 5 жылда 4.4%-ті құрайды. Жалпы ішкі өнімнің өсуі жалпы жинақтың ішкі тұтынудың және экспорттың өсуі есебінен қамтамасыз етіледі. Инвестициялар экономикалық өсуіні қолдауының маңызды факторы болады. Педагог мәртебесін арттыру жөніндегі президент тапсырмасына сай бюджеттен алдағы 3 жылға 1,2 триллион теңге бөлінеді. Сол арқылы біліктілігі жоғары және қосымша еңбек еткен мұғалімдердің жалақысы едәуір ұлғаюы тиіс. Зейнетақы, жәрдемақы және атаулы әлеуметтік көмек алушылардың да кірісі артады. Есесіне имиджідік шараларға бөлінетін қаражат біршама есе қысқарады.